Тілдің заңына келмейтін жат сөздер көбейіп кетсе, тіл бұзылады. Тілдің негізгі қасиеттері, тұрлаулы заңдары бұзылады. Елдес Омарұлы. Армысыздар, ардақты ағайын, арнамызда тілтану бағдарламасы. Қазақ тілін тазалығын насихаттайтын телесабағымыздың бүгінгі саны құрылысқа қажетті заттар тақырыбына арналмақ. Ендеше назарларыңыз бізде болсын. Тіл тазалығын сақтамау қазақ тілін дамуына кедергі келтіретін олқылықтардың бірі. Біздің жобамыз аясында әр сала төңірегінде жиі қолданылатын жат сөздердің қазақ тіліндегі аудармаларымен танысасыздар. Ендеше бүгін құрылысқа қажетті заттар дүкенінің жұмысымен танысып, мемлекеттік тілдің қолданысын бақылап көрелік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіздер пластиковый труба сатасыздар ма? Иә, сатамыз. Сізге қандай талшықтағы труба керек? 6 мм-лік канализационный трубаларды әрбастаймын деп едім. Міне. Водосточная труба бар ма? Бар, керек пе? Керек. Және де пластикалық муфта бере салыңыз. Ал уплотнительный кольца керек жоқ па? Әрине керек. Есіме салғаныңызға рахмет. Құрылысқа қажетті заттар дүкенінде біздің назарымызға іліккен мына бір көрініс қас қалпында берілген. Сондықтан кейіпкерлеріміздің сөз алмасуы арасында қазақ тіліне жатпайтын сөздерді анық байқауға болады. Бірі жат сөздердің аудармаларын білмесе, енді бірі біле тұра ойын жеткізуде бөтен сөздерді жиі қолдануда. Ендеше көрінісі тағы бір қайталап қарап шығып, кейіпкерлеріміз жіберген қателіктерді анықтап көрелік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіздер пластиковый труба сатасыздар ма? Иә, сатамыз. Сізге қандай талшықтағы труба керек? 6 мм-лік канализационный трубаларды әрбастаймын деп едім. Міне. Водосточная труба бар ма? Бар, керек пе? Керек. Және де пластикалық муфта бере салыңыз. Ал уплотнительный кольца керек жоқ па? Әрине керек. Есіме салғаныңызға рахмет. Иә, біздер бұл сөздерді жиі қолданамыз, және де қазақшасы бар жоғына мән бере бермейміз. Дегенмен бұл сөздердің де мемлекеттік тілдегі аудармалары бар. Ал осы сөздердің қазақшасын қала тұрғындары біледі ме екен? Пластиковый труба деген сөз қазақшасы ба? Труба деген сөз қазақшасы. А толщина? Қандай? Толщина трубы дейді. Қарашасын мен. Канализационный труба дейді. Осы қазақша қалай болады? Канализационный труба. Құбыр. Канализационный. Канализационный орысшасы жоқ па? Қазақшасы жоқ па? Водосточная труба. Қазақшасы жоқ. Осы пластикалық муфта деген қазақшасы қалай болуы мүмкін? Есіппен осы сөз? Жоқ. Муфта деп айтамыз негізі. Қазақшасын естіген жоқ. Осы уплотнительный кольца деген сөздің қазақшасы қалай болады? Ол сақина сияқты, сақина сияқты болады. Сақина. Ал енді назарымызды экранға аударайық. Сіздерге жат сөздердің ана тіліміздегі аудармалары ұсынылады. Бізбен бірге қайталап отырып, жаңа сөздерді жадымызға сақтап алайық. Пластиковая труба. Пластикалық құбыр. Толщина. Жуандық. Канализационная труба. Кәріз жүйесінің құбыры. Водосточная труба. Су ағызатын құбыр. Муфта. Жалғастырғыш. Уплотнительные кольца. Нығыздағыш сақиналар. Бәрекелді, ал енді көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық.
Ендігі жерде ана тілімізде таза сөйлеп, мемлекеттік тілді мәртебесін көтеруде өз үлесімізді қосайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіздер пластикалық құбыр сатасыздар ма? Иә, сатамыз. Сізге қандай жуандықта құбыр керек? 6 мм-лік кәрі жүйесінің құбырларын әрбестейін деп едім. Міне. Суы ағызатын құбыр бар ма? Бар, керек пе? Керек. Және де пластикалық жалғастырғыш бере салыңыз. Ал нығыздағыш сақиналар керек жоқ па? Әрине керек. Есіме салғаныңызға рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге қандай көмегім қажет? Маған мраморная плитка керек еді. Жүріңіз. Міне, мына жерден кез келген цветтегі плитка таңдауыңызға болады. Маған однотонный плитка керек. Мінекей, однотонный серый плитка. Бұның размері қанша? 60-та 60. Маған осы цветтен 40 штук керек. Түсінікті, қазір дайын болады. Рахмет. Құрылысқа қажетті заттардың қазақшасымен танысуды жалғастырамыз. Кезекті жағдаятты тамашаладық. Бұл жерде де мемлекеттік тілдің қолданысы мәз емес. Пікір алмасуды мұқият тыңдасақ, бір сөйлемнің ішінен ғана бірінші қазақ тілін жатпайтын сөздерді анықтауға болады. Мемлекеттік тілде шала сөйлеп шатыссақ, сауатты тұлғаға жараспас анық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге қандай көмегім қажет? Маған мраморная плитка керек еді. Жүріңіз. Міне, мына жерден кез келген цветтегі плитка таңдауыңызға болады. Маған однотонный плитка керек. Мінекей, однотонный серый плитка. Бұның размері қанша? 60-та 60. Маған осы цветтен 40 штук керек. Түсінікті, қазір дайын болады. Рахмет. Ендеше бұл сөздердің аудармаларын қала тұрғындарынан сұрастырып көрелік. Жерлестеріміз жат сөздердің қазақшасын біледі ме екен? Мраморная плита. Мәрмәр. Витасы шар. Цветтің жүзі нағыз сауат? Түс. Однотонный. Бір түрлі. Біртегіз. Біртегіз. Серый деген? Я. Сор. А размер? Размер. Осы штуктың жүзі қазақша сауат? Жат сөздердің аудармаларын сөз қоржыны айдарынан біле аласыздар. Жаңа сөздерді жаттап алып, күнделікті тұрмыста кәдемізге жарата білейік. Мраморная плитка. Мәрмәр тақта. Цвет. Түс. Однотонный. Бір түсті. Серый. Сұр. Размер. Өлшем. Штук. Дана. Жаңа сөздерді жаттап алсақ, енді іс жүзінде қолданып көрелік. Әдеттегідей көріністің дұрыс нұсқасын тамашалаймыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге қандай көмегім қажет? Маған мәрмәр тақта керек еді. Жүріңіз. Міне, мына жерден кез келген түстегі тақта таңдауыңызға болады. Маған бір түсті тақта керек. Мінекей, бір түсті сұр тақта. Бұның өлшемі қанша? 60-та 60. Маған осы түстен 40 дана керек. Түсінікті, қазір дайын болады. Рахмет.
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мешкомнатный дверь іздеп жүрсіз бе? Маған наружная дверь керек еді. Міне, бізде мынадай стальная дверь бар. Жақсы екен. Дверной косяк темірден жасалған. Өте мықты, сенімді. Түсінікті. Сонымен қатар қосымша замок орнату мүмкіндігі бар. Есікті өздеріңіз установка жасап бересіздер ме? Әрине, егер есікті бізден сатып алсаңыз, установка тегін болады. Назарларыңызға ұсынылған мына бір көріністегі пікір алмасу барысында да өзге тілдегі сөздер еркін қолданылуда. Жасыратын жоқ, күнделікті тұрмыста ешқайсымыз да тіл тазалығына көңіл бөліп бас ауырта бермейміз. Дегенмен бұл сөздердің де мемлекеттік тілде аудармалары бар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мешкомнатный дверь іздеп жүрсіз бе? Маған наружная дверь керек еді. Міне, бізде мынадай стальная дверь бар. Жақсы екен. Дверной косяк темірден жасалған. Өте мықты, сенімді. Түсінікті. Сонымен қатар қосымша замок орнату мүмкіндігі бар. Есікті өздеріңіз установка жасап бересіздер ме? Әрине, егер есікті бізден сатып алсаңыз, установка тегін болады. Әдеттегідей қала тұрғындарынан бұл сөздердің қазақшасын сұрастырып білейік. А межкомнатная дверь? Яралық есік. А наружная дверь? А не, отхай наружная дверь. Қай? Дверь өзі қазақшасы қалады? Есік. Стальной дверь. Темір есік. Осы дверной косяк деген сөзді қазақшасы қалады? Білмеймін. Замок деген сөздің қазақшасы қалай болады? Мысалы, дверной замок дейді. Құлып. Установка деген сөздің қазақшасы қалай болуы мүмкін? Установка, мынау орнату келеді, орнату. Олай болса, өзге тілдегі сөздердің аудармаларын назарларыңызға ұсынамыз. Естеріңізге мықтап сақтап алсаңыздар, артық етпес. Себебі сөздік қоржынға қосылған әрбір жаңа сөз мемлекеттік тілде сауатты сөз құрауда септігін тигізеді. Межкомнатная дверь. Бөлме аралық есік. Наружная дверь. Сыртқы есік. Стальная дверь. Болаттан жасалған есік. Дверной косяк. Есіктің жақтауы. Замок. Құлып. Установка. Орнату. Тамаша, жаңа сөздерді жаттап алған болсақ, енді пікір алмасуды неге таза қазақша жүргізбеске? Олай болса, көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бөлме аралық есік іздеп жүрсіз бе? Маған сыртқы есік керек еді. Міне, бізде мынадай болаттан жасалған есік бар. Жақсы екен. Есіктің жақтауы темірден жасалған. Өте мықты, сенімді. Түсінікті. Сонымен қатар қосымша құлып орнату мүмкіндігі бар. Есікті өздеріңіз орнатып бересіздер ме? Әрине, егер есікті бізден сатып алсаңыз, орнату тегін болады. Бағдарлама соңында сөз қоржынайдарын тағы бір қайталап, назарларыңызға ұсынамыз. Тіліміз жаттығып болған жаңа сөздерді енді есімізден мақтап сақтасақ, ана тілімізде таза әрі сауатты сөйлеуге болады. Пластиковая труба. Пластикалық құбыр. Толщина. Жуандық. Канализационная труба. Кәріз жүйесінің құбыры. Водосточная труба. Су ағзатын құбыр. Муфта. Жалғастырғыш. Уплотнительные кольца. Нығыздағыш сақиналар. Мраморная плитка. Мәрмәр тақта. Цвет. Түс. Однотонный. Бір түсті. Серый. Сұр. Размер.
өлшем, штук, дана. Межкомнатная дверь, бөлме аралық есік. Наружная дверь, сыртқы есік. Стальная дверь, болаттан жасалған есік. Дверной косяк, есіктің жақтауы. Замок, құлып. Установка, орнату. Ұлтымыз тіл аясы кен, сөздік қоры мол халық. Табиғатына тартып туған халқымыздың даладай кен пейіліне сөздік қорының молдығы жарасып, біздің мерей мәртебебімізді асқақтатып тұрғаны біз үшін қуаныш. Сол себептен де біз ана тілімізді құрметтейміз. Ал тілге құрмет сол тілде таза сөйлеумен, сол тілге жетік болудан басталады. Телесабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.